Хабарымызды жалғастырамыз. Асыға күткен Рамазан айының басталуына сәл ғана уақыт қалды. Биыл мұсылман қауым мамырдың 6-сы мен маусымның 4 аралығында ораза ұстой. Яғни осы уақыт аралығында нәпсіні тыйып, жаманнан арылып, 5 парыздың бірін орындай. Қасиетті 30 күнде өңірімізде ауызашарлар беріліп, бір талай қайырымдылық іс-шара өткелі отыр. Бұл жайлы журналистерге облыстық Қызылжар орталық мешітінің бас имамы Кенжетай Қажы Байкемелұлы айтып берді. 12 айдың султаны Рамазан келе жатыр. Бұл қасиетті де қадірлі уақыт аралығында балиғат жасына жеткен әрбір мұсылман баласы 5 парыздың бірін орындауы қажет. Яғни ауыз бекітіп, ішіп жеуден, нәпсі қалауларынан тыйылуы шарт. Қол аяғы балғадай, дені сау, ешқандай жолаушы емес, жаңағы ер мұсылман, әрбір мұсылман ер азамат әйелге Рамазан оразасы парыз болып саналады. Сондықтан да жаңағы жоғарыда айтқанымыздай, ішіп жеуден, жақындық қылудан, Рамазан таң атқаннан кеш батқанға дейінгі аралықта тыйылу керек. Оның ішінде жаңағындай біреу сағыз шайнауы мүмкін, мен ішіп атқаным жоқ, жеп атқаным жоқ деп сағыз шайнауға да болмайды. Өйткені сағыздың дәмі бар, оның сөлі бар, ол сөл асқазанға кетеді. Ал қатты ауырған жандар мен жолаушыларға оразаны кейінге қалдыруға болады. Бала емізетін аналар да солай. Олар Рамазан айында емес, біршама уақыт өткен соң дәл осы діни амалды жасап, қазасын өтей алады. Бұлай шариғатта бұйырылыпты. Негізі ауыз бекітудің пайдасы зор. Тамақтан тыйылған адам бір үзім нанның, бір жұтым судың қадірін түсінеді. Рухани жаңғырып, өзінің жан дүниесін тазартады. Шыдамды, сабырлы болуды үйренеді, дейді дін өкілдері. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның мен бір хадисін айтайын. Ораза ұстау ол ішіп жеуден ғана тыйылу емес, ол барлық жаман іс әрекеттен, яғни қауля зур дейді, өсек өтірік ғайбаттардан тыйылу болып саналады дейді. Сондықтан да оразаның бірінші Алланың ырзалығы үшін ұстаймыз, екіншіден жалпы айтқан кезде адамның өзінің рухани сабырлыққа шақыру, нәпсісін тыю деген көптеген нәрселер алғата жалғасып кете береді. Рамазан айында қайырымдылық көп жасау қажет. Мұндай іс-шаралар биыл өңірімізде 30 күн бойы өтпек. Мәселен, 9 мамырда теріскелік кәсіпкерлер 500 адамға дастархан жаюды жоспарлап отыр. Одан қалды көпбалалы отбасыларға азық-түлік үлестіріледі. Тағы жағдайы төмен бір жанұяға пәтер немесе қаржы берілмек. Түрлі этнос өкілдері жұртшылыққа ауызашар жаяды. Рамазан айында не үшін қайырымдылықты көп жасау керек десе, оның сауабы көп. Өйткені ораза ұстаған адамға ауыз аштырту, сол ораза ұстаған адаммен бірдей сауап алады деген пайғамбарым саллаллаху алейхи уассаламның хадисі бар. Бірақ ораза ұстаушының сауабы кемімейді дейді одан. Яғни ораза ұстаушыға да жеке сауап, және оған ауыз аштырған кісіге де жеке сауап жазылады деген екен. Айта кетейік, биыл қасиетті Рамазан айы мамырдың 6-сы мен маусымның 4 аралығына келіп отыр. Яғни мұсылман бауырлар 5-нен 6-сына қараған түні таңғы 3-тен 18 минут кеткенде ауыз бекітуі міндетті. Қадір түні мамырдың 31-іне түсіп тұр. Кейін 4-ші маусым күні ораза айт басталады. Байболат Бектемірұлы, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.